Қызылорда облысы Татарстанмен байланысты жан жақты дамытпақ, әсіресе ақпараттық технология және медицина мамандарын даярлауда ынтымақтаса жұмыс істеуге ниетті. Ауыл шаруашылығы өндірісі аясында да бірқатар келісімдер бар. Бұл туралы Қызылорда облысының әкімі Қырымбек Көшербаев Татарстан Республикасына жасаған іссапары барысында мәлімдеді. Тілі әдет құрыпы жақын қазақ-татардың бауырластық байланысы ажыраған емес. Ал қазақылықтың қаймағы бұзылмаған сыр өңірі осы межені тағы бір сатыға көтеруге ниетті. Осы бағдарды ұстанған қызылордалық делегация ақпараттық технологияның даму деңгейіне ден қойды. Бұл ретте Қазан қаласында мысал көп. Әлемдік бәсекеге ие IT паркін айтпағанда болашақ 150 мың тұрғынға арналатын инновациялық қалашақ кемел келешектің негізіне айналғандай. Елбасы жолдауында айтылған Қазақстан жаңа технологияларды енгізудің көшбасшысына айналу үшін осындай тәжірибенің маңыздылығы зор. Ресейде ақпараттық технология мамандарының тапшылығы байқалады. Бұл қалашық осы олқылықтың орнын толтырады. Қазір шамамен 1 миллион маман қажеттесек, соны толық өтемегенмен белгілі бір бөлігін қамтамасыз етеміз. Ең бастысы бұл жоба өміршеңдігін дәлелдеп үлгерді. Иннополис қалашығы арманы ортақ, дарынды жастардың мекеніне айналып келеді. Бұл ортаның жүрегі ақпараттық технология мамандарын даярлайтын білім ошақтары. Қазірде мұнда IT университетте білім алып жатқан 500-дей жастың 30-дан астамы қазақстандық. Ендігі кезекте Қазан қаласы маңындағы инновациялық қалашықта сыр жастары да білім алады. Оған облыс әкімдігі арнайы грант бөлмек. Қызылорда облысы IT мектеп, IT парк жобаларында татарстандық үлгіде дамытуға ниетті. Қазандағы IT парктің құрылғанына 9 жылдан астам уақыт болды. Сол уақыттан бері дәл осы жерде бизнес инкубатор орталықтары арқылы 50-ден астам жоба жүзеге асқан. Оның 10%-ы шетелдік компаниялардың негізін қалауға түрткі болды. Қызылорда өңірі Татарстандағы іргелі оқу орындарында медицина мамандарын даярлауды бірлесіп жүзеге асыруды жоспарлап отыр. Ал Татарстан тарапы Қазақстандағы индустриалды инновациялық бағдарламаның үлгісін енгізуге ниетті. Одан бөлек біздің елдегі бизнесті қолдау жүйесін зерделемек. Туризм саласында да екі өңірдің мүдделері бір арнада тоғысып тұр. Ынтымақтастық әріптестікті дамыту үшін бірқатар салалар бойынша әлеуетіміз зор. Біздің мамандар қазір бірігіп арнайы жол картасын әзірлеуде. Онда әр қадамымыз нақтылатын болады және оны көп ұзамай бекітеміз деп ойлаймын. Биыл қыркүйек айына дейін біз аталған келісімдер бойынша кешенді шаралар жоспарына қол қоямыз. Бұл ретте сыр өңірінің әлеуеті жоғары, пайдалы қазбаға бай өңірі, аймақ қарқынды дамып келеді, инвесторлар тартуда. Татарстан Қазақстан өңірлерімен ынтымақтастықты нықтай түспек. Ауыл шаруашылығы өндірісі жүйелі жолға қойылған Ресей өңірі мен Қазақстанның күріш аймағы әртараптандыру бағытында да бірлесе іс бастауға келісті. Бұл ынтымақтастық меморандумдары қос тарап бірлесіп әзірлейтін кешенді шараның негізі болмақ. Нұрлан Жақпек, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Хабар 24, Қазан, Татарстан Республикасы.